Саламатсыңдар ма, балалар? Математика сабағы басталды. Ең алдымен математика оқулығының құрылымын түсініп алайық. Біз қазір 3-ші 90-ның математика оқулығын бастаймыз. Ол үшін алдымен мына шартты белгілерге назар аударайық. Сабақтың егер де оқулықтың басында мынандай номер тұратын болса, ол сабақтың тақырыбын білдіреді. Мынандай белгімен тұрады. Сабақтың мақсаты, яғни бүгінгі сабақта біз нені үйренуіміз керек деп тұрады. Және есіңде сақта дейді. Есіңде сақта дегенді ережелерді біз жаттап алуымыз керек. Одан кейін оқып үйренуге арналған, оқып үйренетін материалдарды пысықтауға қолдануға арналған тапсырмалар мынадай номерлермен беріліп тұрады. 1, 2, 3 деген сияқты. Оның ішінде рубрикалар бар. Біріншісі сен зерттеушісің деген. Сен зерттеушісің осындай күлгінтіспен беріледі. Бұл бізде логикалық ойлауды, тапқырлықты талап ететін тапсырмалар. Көк түспен беріліп тұрады, жұптық жұмыс. Сыныптасыңмен бірге екеуің бірігіп орындайтын тапсырмалар. Топтық жұмыс дейді, бұл көгілдір түспен беріліп тұрады, сыныптастармен топпен орындайтын тапсырма. Математика күнделікті өмірде деген рубрика бар, ол күнделікті өмірде пайдаланатын тапсырмалар. Өзіндік жұмыс деген болады, оны тек қана өзің отырып орындауың керексің. Бұл білімді сені қаншалықты меңгергеніңді көрсетеді. Не осындай белгілер. Егер де мынандай леп белгісі тұратын болса, онда мәтінді мұғалім оқу керек дейді. QR код тұратын болса, бұнда бұл бейне материалды оқушы да мұғалім де қолдана береді. Сонымен 3-ші 90-да біз салт дәстүр, саяхат, салт дәстүр және ауыз әдебиеті туралы білімімізді қолданатын боламыз және сол туралы білімімізді тереңдетеміз. Сонымен бірінші сабағымыз қосу және азайту өзара кері амалдар деп аталады. Алдымен біз өткен сабақтағы білімдерімізді қолданайық. Бірінші рубрикамыз, суретке қарайық. Неше бала саяхатқа шықты дейді? Ересектер неше? Қане санайық. Бірінші балаларды санайық. 1, 2, 3. Яғни 3 бала бар екен. Неше ересек адам бар? 1, 2, 3, 4, 5. Сонда 5 ересек адам, оған 3 баланы қосамыз, сонда саяхатқа барлығы 8 адам шықты. Мынау тұрған ересектердің санын білдіретсе, мынау бірінші қосылғыш, мынау қосылғыш, мынау қосындының мәні. Енді мына жазуды қалай түсіндіресің? 8 азайту 3 тең болады 5 дейді. Бұны қалай түсіндіреміз? Мынау барлық адамдардың санын білдіреді 8 деген, содан 3 баланың санын алып тастайтын болсақ, 3 баланы алып тастайтын болсақ, 5 ересек адам қалады. Демек 8 дегеніміз қосындының мәні, 3 дегеніміз қосылғыш, 5 дегеніміз келесі қосылғыш. Сонда мынандай ереже шығады. Қосындының мәнінен екінші қосылғышты азайтсақ, бірінші қосылғыш шығады. Енді мынаны түсіндірейік. 5 пен 3-тің қосындысының мәні 8-ге тең, 3 пен 5-тің қосындысының мәні нешеге тең? Ол да 8-ге тең. Енді осы ережені қалай түсіндірер едім? Мынаған байланысты қандай ереже айтуға болады? Біз бұны өткен 90-да өттік. Қосылғыштардың орындарын ауыстырғаннан қосындының мәні өзгермейді деген ереже шығады. Енді мына өрнектерге назар аударайық. 8-ден 3-ті азайтқанда 5 шығады дейді. Бұны қалай түсіндіреміз? 8 дегеніміз мына ошына өрнекке қараймыз. 8 дегеніміз қосындының мәні. 3 дегеніміз екінші қосылғыш. 5 дегеніміз бірінші қосылғыш. Енді ережені айтайық. Қосындының мәнінен екінші қосылғышты азайтқанда бірінші қосылғыш шығады. Енді мына жерде не істейміз тағы? Қалай ойлайсың? Енді біз 8-ден нешені азайтамыз? 5-ті азайтамыз. Демек, бірінші қосындының мәнінен бірінші қосылғышты азайтқанда екінші қосылғыш шығады деген ереже болады. Сонымен есіңе сақта. Қосу және азайту бұлар өзара кері амалдар. Яғни, біз 3 санды қолданып 4 өрнек құрастыратын болсақ, міндетті түрде 2 қосу және 2 азайту қолдануға болады. Әрмен қарай номер 2-ші есепке дәптерімізге жазамыз. Номер 2-ші есеп.
Бос орындарға тиісті сандарды атап жазамыз. Сандардың өзара қалай байланысқан түсіндіреді. 5 пен 2-нің қосындысы 7-ге тең дейді. Енді мына бос төргізге қандай санды жазасың? Дұрыс айтасың. Бос орынға біз 2 деген санды жазамыз. Сонда бұған байланысты былай ереже айтамыз. Қосылғыштардың орындарын ауыстырғаннан қосындының мәні өзгермейді. Яғни 5-ке 2-ні қоссақ та 7 шығады, 2-ге 5-ті қоссақ та 7 шығады. Келесі осыған енді керамал құрастырайық. Енді қосуға азайту керамал құрастырамыз. Сонда біз нешеден 5-ті азайтсақ 2 шығады? Оны білу үшін бірінші өрнекке қараймыз. 7-ден 5-ті азайтсақ 2 шығады. Сонда мына бос төргөзге біз не деп жазуымыз керек? 7 деп жазуымыз керек. Дәл сол сияқты, нешеден қандай саннан 2-ні азайтқанда 5 шығады? Ол үшін біз мына қосу өрнегіне қараймыз. Оны білу үшін біз мына тұрған айырманың мәніне азайтқышты қоссақ, не шығады? Азайғыш шығады. Демек, мына жерде 7 деген сан тұру керек. Дәл осылайша өзің мына екі өрнектің мағынасын түсіндір. 5-ке 4-ті қосқанда 9 шығады. Яғни 5 пен 4-тің қосындысы мәні 9-ға тең. 5 дегеніміз бірінші қосылғыш, 4 дегеніміз екінші қосылғыш, 9 дегеніміз қосындының мәні. Демек осыған керамал құрастыратын болсақ, 9-дан 5-ті азайтқанда 4 шығады. Демек мына жерге біз қандай сан жазамыз? 9 деген сан жазамыз екен. Енді әрмен қарай балалар өзіндік жұмыс жасаймыз. Қазір дәптерімді ашып, номер 3-ші есепті орындай қой. Ол үшін қосу мен азайтуға өзара байланысты мысалдан құрастыруымыз керек. Бізге айтады, 90 саны шығу үшін қандай санға 10-ды қосуымыз керек? Яғни мына жердегі тұрған белгісіз санды табуымыз керек. Оны табу үшін не істейміз? Мынау тұрған 90-нан, яғни қосындының мәнінен белгілі қосылғышты азайтқанда мына белгісіз қосылғыш шығады. Мына жердегі санды табу үшін біз не істеуіміз керек? 90-нан 10-ды азайтамыз. Сол кезде мына жердегі тұрған бірінші сан белгілі болады. 90-нан 10-ды азайтқанда неше шығады? 80 шығады. Демек дәптерімізге мынаны былай жазамыз. 80 қосу 10 тең болады 90 деп жазамыз. Келесі, 30-ға нешені қосқанда 80 шығады? Оны білу үшін 80-не 30-ды азайтамыз. Сол кезде мына жердегі тұрған белгісіз сан шығады. 80-не 30-ды азайтқанда неше шығады? 50 шығады. Яғни, балалар, біз дәптерді 3 бағанға бөлеміз. Соның бірінші бағанына 2 қосу 2 азайту жазамыз. Бірінші былай жазамыз. 80 қосу 10 тең болады 90. Сосын орын алмастырамыз. 10 қосу 80 тең болады 90. Келесі 90 азайту 10 тең болады 80. Және 90 азайту 80 тең болады 10. Қазір мен сендерге балалар соны қалай жазу керектігін түсіндіремін. Номер 3-ші есепті былай жазасыңдар. Бірінші. 80 қосу 10 тең болады 90. Енді келесі қосудың орнын ауыстыру заңын қолданамыз. 10-ға 80-ді қосамыз, тең болады 90. Енді осы қосу мен азайтуға керамал құрастырамыз. 90 азайту 10 тең болады 80. Келесі 90 азайту 80 тең болады 10. Осылайша 4 бағанға 4 өрнек құрастырасыңдар. Балалар, мысалы қорытып айтатын болсақ, мына екеуіне байланысты мынандай ереже айтуға болады. Қосылғыштардың орындарын ауыстырғаннан қосындының мәні өзгермейді. Ал мына екі өрнекке байланысты мынандай ереже айтуға болады. Қосындының мәнінен бірінші қосылғышты азайтқанда екінші қосылғыш шығады.
немесе қосындының мәнінен екінші қосылғышты азайтқанда бірінші қосылғыш шығады. Ал енді мына өрнекке байланысты не айтуға болады? Мына екі өрнекті байланыстырып айтатын болсақ, мынау бірінші тұрған сан азайғыш, азайтқыш, айырманың мәні. Демек, азайғыштан айырманың мәнін азайтқанда азайтқыш шығады. Қалғанын келесі бағанға ендігі есептерді өздерің жаза бересіңдер. Келесі бағанда бізде 30 қосу 50 болады. Келесі бағанда бізде 30 қосу 50 тең болады. Неше? 80. Елу қосу 30 тең 80. Енді осыған байланысты екі азайту құрастырамыз. 80 азайту 30 тең 50. Сексен азайту 50 тең 30. Балалар, сендерге түсінікті болды деп ойлаймын. Әрмен қарай осылай жалғастырып шығара бересіңдер. Енді келесі есепке кетейік. Әрмен қарай математика күнделікті өмірде рубрикасына келеміз. Номер 4-ші есеп. Екі себетке бөліп салуға көмектес. Әр қайсысында 7 килограммнан болатындай орналастыр. Мына жерде қарайық балалар, бізде әртүрлі көкөністер мен жемістер берілген. Мына жерде алма 1 килограмм екен. Мынаның суреті. Алма 1 килограмм. Сәбіз 2 килограмм, қияр 1 килограмм. Мынау жуа 3 килограмм. Қырыққабат 1 килограмм, банан 2 килограмм. Апельсин 2 килограмм және картоп 3 килограмм. Енді осыны себетке салайық. Бізде 7 килограмм болу керек. Демек, мына 7 килограммдық себетке барлығын қосқанда 7 килограмм болатында нені салуға болады? Өзің ойланып көр. Бұны енді дәптерге жазғанда 4-ші есепті өрнек бойынша былай жазамыз. Мысалы, қарайық, 3 килограммдық жуан салуға болады. Оның қасына 1 килограммдық алманы саламыз. 3 килограммға 1 килограммды қоссақ 4 килограмм болады. 4 килограмм. Және оған 2 килограммдық сәбізді қосамыз. Және оған 1 килограммдық қиярды қосамыз. Сонда барлығы 7 килограмм болады. Ал енді екінші себетке не саламыз? 3 килограммдық картоп, 2 килограммдық апельсин саламыз, 5 болады. Және енді оған 5-ке нешені қосқанда 7 болады? 2-ні, демек, мына банан саламыз. Енді бұны дәптерге былай жазамыз, балалар. Үш килограмм қосу 2 килограмм қосу қалай болып еді жаңа 3 килограмм 3 1 2 1 екен ғой қазір. Үш килограмм 1 килограмм қосу 2 килограмм, қосу 1 килограмм. Тең болады 7 килограмм деп жазасыңдар. Яғни килограмм деген өлшем бірлігін тастап кетуге болмайды. Енді келесіні осылай қылып өздерің жазып шығыңдар. Енді келесі есепке көшейік. Сен зерттеушісің деп аталады. Қай заттың суреті қойылмаған? Яғни зерттеуші деген сөз біздің логикамызды іске қосуымыз керек. Балалар, қазір біз мына суретке қарайық.
көлденеңінен және тігінен белгілі бір заңдылықпен орналасқан. Мынау автомобильдің суреті, қайықтың суреті және шахтың суреті. Бірінші қатарда осылай тұр. Енді тігінен қарап көрек. Автомобиль, қайық, ұшақ. Ұшақ, автомобиль, қайық. Ұшақ, автомобиль, қайық. Енді мына жерде не жетіспей тұр? Соны өздерің ойлап табыңдар. Мына жерде не жетіспей тұр? Яғни ұшақ жетіспей тұр екен, иә? Келесі. Мына жерде де дәл сол заңдылықпен қараймыз. Мынау так, мынау бізде автобус, мынау жеңіл машина, мынау метрода жүретін пойыз. Ал енді мына бос көрнектерді өзің логикаңды іске қосып ойланып көр. Үйге саған тапсырма осы 5-ші жаттығуды ауызша орындау. 7-ші беттегі 5-ші есепті ауызша орындау. Сонымен біздің бүгінгі математика сабағымыз аяқталды. Үйде өзің қазір мен саған группаға тағы да қосымша есеп беремін. Соны шығарып жаттыға бер. Бүгінгі сабақ осымен аяқталды. Сау-сәлеметте болыңыз.